Әскерге бару әрбір ер азаматтың парызы. Бүгінде еліміз бойынша көктемгі әскерге шақыру науқаны жүріп жатыр. Абай облысы қорғаныс істер департаментінің ақпараты бойынша биыл 700-ден астам сарбаз отан алдындағы борышын өтеуге аттанбақ. Егемен елдің тыныштығын қырағы күзету, бабадан қалған қасиетті жерімізді қорғау әр сарбаз алдындағы айнымас міндет. Ал отан алдындағы борышын өтейтін сарбаздарды іріктеу жауапты іс. Осыған орай көктем келісімен еліміздің барлық өңірлеріндегі қорғаныс істер жөніндегі департаментіне қарасты жиын пункттерінде қарбалас тірлік басталып кетті. Көктемгі мерзімді әскерге шақырушыларды тіркеу, шақыру, медициналық комиссиядан өткізу, қабілет қарымын байқау жұмыстары жүріп жатыр. Абай облысының жас сарбаздарын болашақ отан қорғаушыларын 25744 әскери бөліміне жіберіп отырмыз. Ол дегеніміз Ақтау қаласында орналасқан әскери бөлім. Қазіргі таңда олар медициналық комиссиямен және психологиялық зерделеуден өтіп жатыр. Барлығы 25 адам сол әскери бөлімге бұйыртса жібереміз. Қорғаныс министрлік тарапынан біздің сарбаздарымызға, болашақ отан қорғаушыларымызға несиелік жеңілдік беріледі. Ол дегеніміз әскери қызмет шақырғаннан бастап 13 айға несиелік демалыс беріледі. Екінші жеңілдіктердің бірі ол мерзімді қызмет атқарып болғаннан кейін жоғары оқу білімін тегін алу. Тегін және тестілеусіз, бірыңғай тестілеусіз жоғары оқуына құқығы бар. Арнайы медициналық комиссия әрбір жасты мұқият қадағалайды. Денсаулығының әскери қызметке жарамды болуымен қатар психологиялық сынақтардан да сүрінбей өтуі қажет. Осы салада жылдар бойы қызмет етіп зейнет демалысына шыққан ардагерлермен кездесулерде жиі өтіп тұрады. Ардагерлер жастарға әскери қызмет жайлы айтып, тәжірибелерімен бөліседі. Сонда біздің енді ата-бабаларымыздың арқасы осы мына жеріміздің бәрін алып сақтап бізге беріп отырған 9-шы орындағы. Енді жаңа айтып жатсыңдар ғой, бәрін өзіміз еркімізбен әскерге баратырмыз, отан қорғау біздің парызымыз деп. Енді аман есен жаңағы осы барып әскери борыштарын өтеп қайтыңдар, аталарының, әкелерінің, аналарының жаңағы бетіне шіркеу келтірмей, ертең жаңағы келгенде марапаттармен үлкен бір дәрежелерге жетіп, спорттарынан басқа жағынан болсын биіктерге шығып, сол жерде жүріп бүкіл әскери үлкен училищеларға барасыңдар. Ол тоғыз ай болған жоқ, міне үлкен ағаларым отыр. Сол кезде 91-92 мен де шақырған едім әскерді. Ол енді кезде жоғары оқуым дұрыс, мен айттым енді әскерлік міндетімді өтедім енді. Мен басқа жағына кетемін деп. Ол кезде кадр жоқ проблема болды. 92-ші жылы Қазақстан армиясы қайтып нығайту үшін. Қазір нықтырды деп айтуға болады уже. Уже 30 жыл өтті. Сондықтан енді осының қатарын толтыратын сіздер. Сондықтан бірінші кезекте біз отанның алдында борышымызды өтеп, өйткені әрбір ер азамат жаңағы айтқандай денсаулығы мықты болса, 12 мүшемі сау болса, одан алдын борышын өтеу. Жергілікті қорғаныс істер жөніндегі департаментке әскери борышымды өтеуге дайынмын деп келген боз балалар қатары аз емес. Олар осындай бірлігі мен тірлігі жарасқан елімізді қорғау міндетіміз дейді. Көктемгі әскерге шақыру науқаны маусым айының соңына дейін жалғасады. Рүстем Қайратұлы, Ертіс Көшерхан, Семей телеарнасы.